Елде қатерлі ісіктен қауіп азаймай тұр. Ал есепте тұрғандардың саны 190 мыңнан асқан. Тіпті соңғы кездері обыр жүкті елдердің арасында жиілеп кеткен. Украинадағы отандастарымыздың алғашқы легі бүгін түнде елге келеді. Бүгінге дейін Қазақстанға оралғысы келетін 631 адамнан өтініш түскен. Шығыс Қазақстанда 100-ден аса елді мекенде су басуы мүмкін. Қазір Алтай, Қатонқарағай, Көкпекті сияқты таулы аудандарда өзендердің жағасы бекітіліп, бөгеттер салына бастады. Кешарық ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат, студияда Саламат Омаш, сурдоаудармада Шырын Жанғабыл. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан азаматтарын Украинадан эвакуациялауға қатысты жағдайды жіті қадағалап отыр. Бұл туралы президенттің баспасөз хатшысы Facebook-тағы парақшасында жазды. Айтуынша, Қазақстанның Украинадағы елшісі Дархан Қалетаев президентке азаматтарымызды елге жеткізу үшін қабылданған шаралар жөнінде есеп берді. Мемлекет басшысы Сыртқы істер министрлігі, елшіліктер қызметкерлері және Қазақстанның Украина мен Польшадағы консулдардың түрлі қиындыққа қарамай атқарып жатқан жұмыстарын оң бағалайды. Қазіргі уақытта ел үкіметі Катовице, Атырау, Алматы бағыты бойынша рейстерді ұйымдастыру мәселесін пысықтады. Қазақстан азаматтарын елге жеткізетін бірінші рейс бүгінге жоспарланған. Оларды Украинадан алып келуге қатысты мәселе президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың жеке бақылауында деп жазылған парақшада. Украинаның әр түкпірінде әлі де отандастарымыз бар. Әсіресе жағдайы тұрақсыз Сумы қаласындағы жалғыз студентке елшіліктің көңілі алаң. Жалпы бүгін 175 азамат елге қайтарылды, ал 2 сағаттай бұрын тағы 40 қазақстандық консулдық алдынан автобусқа отырып жолға шықты. Сондай-ақ 144 адам қазір Польша аумағында, олар ертеңгі рейске дайындалып жатыр. Мұның сыртында өз бетінше Львовқа келе жатқан 30-дай адам бар. Ондағы дипломатиялық корпус өкілдері жерлестердің аман-есен оралуына барынша жағдай жасап жатыр. Анда мында ана қалада бір семья, ана қалада бір 4 адам, мына қалада бір адам мысалана, ең ауыр жағдай ана Сумма деген қалада біз бір студент баламыз бар, 19 жаста. Сол ең ауыр жағдайдың бір сол, соның сұрағы кішкене ауыр болып тұр, қалғаны бәрі жан-жақтан шешіп жатырмыз. Ана Одесса облысы бойынша қазақ азаматтары не арқылы Молдованың шекарасы арқылы Молдоваға өтті. Ол жақтан біздің елшіліктің жігіттері Румынияға оларды жіберіп жатыр. Я қазір Украинадағы Қазақстан елшілігі отандастарымызды қауіпсіз жерге көшіріп жатыр. Сонымен қатар Сыртқы істер министрлігі Польша, Молдова, Беларусь пен Ресейдегі дипломатиялық мекемелерде қазақстандықтарды елге қайтару бойынша жұмыстарды жеделдетеді. Украина шекарасынан өткен отандастарымыз ыстық тамақ және жататын орынмен қамтамасыз етіледі. Украина мен Польша арасында жасалған уағдаластықтар аясында Қазақстанның 80 азаматы визасыз және ПТР тестілеусіз шекарадан өтті. Олар эвакуациялық рейсті Катовице қаласында күтеді. Қазақстанға алғашқы рейс бүгін келуі тиіс. Отандастарымыз қазір тіркеуден өтіп жатыр. Сейчас 3 автобуса поедут сразу в аэропорт. Там вас ждут мои коллеги, накормят. Сразу будете проходить регистрацию до Атырау. 260 отандасымыз қазақстандық дипломаттармен бірге Украина-Польша шекарасында тұр. Киевтегі Қазақстан елшілігі күшейтілген режимде жұмысын жалғастырып жатыр. Елге оралғысы келетін 631 адамнан өтініш түсті. Польшадағы елшіліктің қызметкерлері күтіп алды. Сол жерде почетный консул өзі күтіп алды бізді. Және Польшаға кіруімізді де жәндегі виза мәселесінде шешіп берді. Ешқандай қиындық тумады. Паспортный контроль өттік и солай Польшаға кірдік. Ары қарай біз Катовице қаласына аэропорттың маңындағы отельге орналастырды. Барлығын жағдайымыз жасап жатыр. 21-ге прилетели в Киев на конференцию. Украинаға 21 ақпанда келгенбіз. Шыны керек, не істерімізді білмей қалдық. Жағдай тұрақтанғанша Киевте қаламыз ба дегенде ойымыз болды, бірақ Қазақстанға қайтуға бел будық. Львов қаласында консулдық үлкен көмек жасады. Елге қайту үшін арнайы ұшақты күтіп отырмыз. Қазақстандықтарды елге тасымалдау рейстер әлі де ұйымдастырылады. Украинадағы әскери жағдай қазір шекараға жету үшін қиындық тудырып отыр. Жолдарда кептеліс көп. Тиісті органдар елшілікпен және құрметті консулдықтармен үнемі байланыста болуды сұрап отыр. Барлық азаматтарға қажетті көмек көрсетіледі. Мы приехали сюда. Спасибо нашему государству, консулам. Помогли приехать, перевезли, эвакуировали. Большое вам спасибо. Спасибо. Не знали, что делать. Очень сильно выручили. Благодарность очень большая. Атамекен кәсіпкерлік палатасы Украина аумағында қалған жүк тасушылардың жүргізушілерін елге қайтару бойынша жұмыстарды пысықтап жатыр. Сонымен қатар Харковта оқитын қазақстандық 40 студентті Львов қаласына жеткізу амалдары қарастырылуда.
Дарын Сағитов, Бекбол Қожамқұл, Қазақстан ұлттық арнасы. Польшаның Катовице қаласынан шығатын рейс бүгін түнгі сағат 12:30-да Алматы әуежайына келіп қонады деп жоспарланған. Украина аумағында Қазақстандық 50-ге жуық жүк көлігі қалып қойған, оның 11-і Ақтөбе облысында тіркелген 5 компанияға тиесілі. Бұл туралы облыстық атамекен кәсіпкерлер палатасының өкілдері хабарлады. Украинадан шыға алмай тұрған жүргізушілердің көбі Киев, Харьков, Днепр және Львов қалалары маңында тұрғанын айтқан. Олар көліктерін тастап ұшып кете алмайды, себебі компаниямен арадағы келісім шартты бұзбауы тиіс. Ақтөбелік 11 көліктің 9-ына тауар тиелген. Сондықтан жүргізушілер мемлекеттен көмек сұрап отыр. Нахожусь в городе Днепро. Днепро қаласындағы тұрақтамын. Бұл жерде қазақстандық 10 көлік тұр. Не істерімізді білмейміз. Мемлекеттен көмек сұраймыз. Пункте пропуска Бачев троебортный. Бочеев өткізу бекетінде тұрған қазақстандық 4 көлік тоналып, қиратылған. Жүргізушілер тек біреуін ғана жөндей алды. Көптеген жүк тасымалдаушы компаниялардың несиелері бар. Олардың төлемдерін шегере тұру мәселесін көтеріп отырмыз. Ол үшін мемлекеттік органдарға хат жолдадық. Қазір жүк көліктерінің көбі өткізу бекеттерінде де жете алмай тұр. Біз оларды Молдова, Польша елдері арқылы шығару жағын қарастырып жатырмыз. Украинадағы операцияның басталғанына 5-ші күн, қазір Киев пен Мәскеу делегациялары Беларусь шекарасында келіссөз өткізіп жатыр. Оның немен аяқталары әлі әзірге белгісіз. Ал қақтығыстар жалғасып жатыр. Соңғы деректерге сай, ресейлік күштер Украинаның оңтүстік шығысындағы 2 шағын қаланы бақылауға алған. Президент Владимир Зеленский болса, қарсы жақтың 4,5 мың адамнан айырылғанын хабарлады. Тақырыпты Арай Төлегенқызы жалғастырады. Ресей мен Украина армиялары арасындағы ірі шайқастар Киевтің айналасы мен Харьковте және Херсон, Мариуполь қалалары үшін жалғасып жатыр. Біріккен ұлттар ұйымының дерегінше 422 мың адам көршілдерге қашып, 352-сі қаза тапты. Құрбандардың 14-і балалар, ал босқындар саны 7 миллионға жетеді деген болжам бар. Бейбіт тұрғындардың көбі жарылғыш заттардан қаза тапқан. Олардың нақты саны әлдеқайда көп болуы мүмкін. Ал миллиондаған адам метроларда бомбадан қорғануға мәжбүр. Ресей авиациясы болса, Украина аспанын толық бақылауға алғанын мәлімдеп отыр. Ал осы елдің қорғаныс министрлігінің өкілі Игорь Коношенков Ресей әскері Запорожская атом электростанциясын басып алғанын хабарлады. Әскери операция басталғаннан бері ресейлік күштер Украинаның 1114 әскери инфрақұрылым нысанына соққы берді. 314 танкісі мен басқа да техникасын, 57 зымыран ұшыру жүйесін жойды. Запорожская атом электростанциясы толық бақылауға алынды. Украина тарапы АЭС-тің басып алынған жоққа шығарды. Дегенмен ресми Киев, Бердянск қаласы ресейлік күштердің бақылауына өткенін растап отыр. Президент Владимир Зеленский болса, 4,5 ресейліктің қаза тапқанын жариялады. Сонымен қатар ол қолына қару алған әрбір әскери қызметкерге айына 100 000 гривна, немесе 3400 доллар төленетінін хабарлады. Украина дағдарысы күшейген шақта Еуропа одағының 27 елі Украина армиясына қару сатып алуға 450 миллион евро бөлу туралы шешім қабылдады. Одақ өз тарихында мұндай қадамға алғаш рет барып отыр. Аталған қаржы соғыс ұшақтары мен тікұшақтар құлататын Стингер зымырандарына да жұмсалады. Сонымен қатар Еуропадағы Ресей ұшақтары үшін өзінің әуе кеңістігін жабуға уағдаласты. Еуропалық одақ Украинаны қолдауды және Ресейге қарсы санкцияларды күшейтеді. Тарихта алғаш рет одақ шабуылға ұшыраған елге қару сату мен тасымалдауды қаржыландырайын деп отыр. Ал Украина президенті Владимир Зеленский осы одаққа Украинаны жаңа арнайы процедурамен қабылдауға өтініш білдірді. Еуро одақтан Украинаны өз қатарына шұғыл түрде қабылдау сұраймыз. Біздің мақсатымыз еуропалықтармен бірге болу. Біз бұған лайықтымыз. Қазір Украина Ресей делегациялары келіссөз өткізіп жатыр. Кездесу Беларусь пен Украина шекарасындағы Припять өзені маңында басталды. Украина тарапының мәлімдеуінше, күн тәртібінде тұрған басты мәселе атысты тоқтату және ел аумағынан ресейлік әскерді шығару. Мәскеулік делегацияның басшысы Владимир Мединский болса, Кремль келісімге мүдделі, алайда ол пәтуа екі тарап ішінде тиімді болу тиіс деп мәлімдеді. Арай Төлегенқызы, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Ал Түркия Ресейдің әскери кемелерін Босфор мен Дарданелла бұғаздарынан өткізбеу туралы шешім қабылдады. Бұл қарар Қара теңіз бен оған жалғасатын бұғаздардың жағдайы туралы Монтре конвенциясына сүйене отырып қабылданды. Бұл туралы Түркияның сыртқы істер министрі Мевлут Чавушоғлу айтты. Шығарылған шешімге сай бұғаздардан тек әскери мақсаттағы немесе қару-жарақ тасымалдаушы кемелердің өтуіне ғана тыйым салынады. Ал өзге тауар тасымалдаушы кемелердің өтуіне ешқандай кедергі жоқ. Қазір Ресейдің бірнеше кемесі бұғаздан өте алмай Түркия аумағындағы Ақ теңізде тоқтап тұр.
Oğaz'dan geçen trafiğe baktığımda... Bastapkıda bu soğuksu emes askeri operasyon deyip jarayalandı. Alayda biz bu şeşimde arnay mamandar men, askeriler men, zangerler men akıldasa oturup şıkardık. Sebepi, kazır bir neşe kalanı şarpıgan bu operasyon tolkandı soğuksu kaynaldı. Taraptar arasında kaktıqıstar sonun ayağı. Askeri operasyon deyitinde bir iki zımıran atılıp kana uygan jok. Kadimbi kıyan keske soğuksu bolu jatır. 1936 жылы 10 елдің қатысуымен Швейцарияның Монтре қаласында қабылданған конвенцияда Қара теңіз бен бұғаздардың жаңа статусы айқындалған болатын. 29 тараудан тұратын келісімге сай соғыс жағдайында немесе өзіне қауіп төніп тұрғанда Түркия Қара теңізді мұхитқа жалғап тұрған Босфор мен Дарданелла бұғаздарын әскери кемелер үшін толық жауып тастауға құқылы. Ресей рублі бүгін тарихи минимумға дейін құлдырап, доллар мен евроның қасында 30%-дай құн жоғалтқан. Ақш доллары 113, ал евро 127 рубльге дейін қымбаттады. Ресей орталық банкі болса, базалық мөлшерлемені 20%-ға дейін көтерді. Мұндай өзгерістерге Ресейдің Украинадағы әрекетіне қарсы енгізілген санкциялар ықпал етіп отыр. Еуроодақ Ресей орталық банкінің активтерін бұғаттау туралы шешім қабылдап, Мәскеуді интервенциямен рубльді күшейту мүмкіндігінен айырды. Бұған қоса Ресейдің бірнеше банкін SWIFT халықаралық төлем жүйесінен ажырату туралы шешім қабылданды. Батыстың бұл қадамынан Ресей банктерінің 70%-ы зардап шегіп, олардың шетелден валюта аудару операциялары тежелейін деп тұр. Осы Ресейдің SWIFT халықаралық төлемдер жүйесінен ажыратылуына қатысты ұлттық банк мәлімдеме жасады. Қаржы органы нақты уақыт режимінде әр ел үкіметтерінің орталық банктері мен қаржы ұйымдарының ресми мәлімдемелерін қадағалап отырады. Сондай-ақ Ресейге қарсы жаңа санкциялардың Қазақстанның қаржы жүйесіне ықпал ету дәрежесін бағалайды. Таңертең елдегі ірі екі қаладағы айырбастау пункттерінде шетел валютасын сату және сатып алу тоқтатылды. Дегенмен сағат 3-тен бастап жұмыстары қайта жанданды. Бірақ долларды сату әлі де мүмкін болмай тұр. Күндізгі сауда қорытындысы бойынша доллардың орташа бағамы 495 теңгеге дейін көтерілді. Сарапшылар геосаяси жағдай тұрақталмай, валюта нарығы оңтайланбайды дейді. Қазір халыққа сабыр сақтап артын күту қажет. Ресейдің SWIFT жүйесінің ажырауы біздің мемлекетімізге де айтарлықтай әсерін тигізеді. Елімізге Ресейден келетін импорт көлемі үлкен. Мәселенің шешімі әскери келіспеушіліктерге байланысты болмақ. Көршілес мемлекеттер бейбіт өмірге көшпейінше курс бағамы әртүрлі болуы мүмкін. Өзгеде жаңалықтар, Атырау облысындағы Қызылқоға және Индер ауданының орталығын қар су басты. Айналасы 4 күннің ішінде Миялы елді мекенінен 750 текше метр, ал Жарсуат ауылынан 2000 текше метрге жуық, сондай-ақ Индерден 500 тоннадай су сорылды. Қазір мамандар әкімдіктен бірігіп, күн түн демей ауысыммен жұмыс істеп жатыр. Жауаптылар тұрғын үйлер мен әлеуметтік нысандарға зиян келмегенін айтады. Жергілікті билік өңір аумағында ахуал тұрақты, елді мекендерде су басу қаупі жоқ деп отыр. Ал шығыста күн күрт жылынып кететін болса, 108 елді мекенде су басуы мүмкін. Әсіресе Алтай, Қатонқарағай, Көкпекті сияқты таулы аудандардағы кейбір елді мекендерге жағдай қиын. Сондықтан өңірдегі барлық коммуналдық мекеме ертеңнен бастап күшейтілген жұмыс тәртібіне көшіріледі. Бұған дейін 200 шақырымдай арық пен 213 көпір қардан тазаланды. Өзендердің жағасы бекітіліп, қосымша бөгеттер салынып жатыр. Өңірдегі 12 ірі су қоймасына апта сайын мониторинг жүргізіледі. Қазіргі кезде біздің облысымызда қар қалыңдығы 7 сантиметр, 77 сантиметрге дейін жетеді. Және осы топырақ тереңдігі кейбір аудандарда 150 сантиметрге жетеді. Бірақ та бізде су тасқын қаупі жағдайы үнемі мониторингпен бақылауда. Бүгін бас прокуратураның кеңейтілген алқа отырысы өтті. Жиында жаппай тәртіпсіздік кезінде және одан кейін ұсталған азаматтардың құқығын қатаң сақтау мәселесі пысықталды. Кеңесті ашқан бас прокурордың міндетін атқарушы Берік Асылов мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша қайғылы оқиғаның себептері мұқият тергеп тексеріліп жатқанын атап өтті. Қазір біз бейбіт митингілерді әртүрлі күштердің пайдаланғанын нақты білеміз. Ұйымдастырушылар деструктивті және қылмыстық топтарды тартып, қаруландырып, олардың әрекеттерін үйлестірген. Тәртіпсіздіктер азаматтарға қарсы зорлық-зомбылықпен қиратумен және тонаумен қатар жүрген. Олардың мақсаты халықты қорқытып, биліктің жұмысына тосқауыл қою болған деді Берік Хасылов. Қазір қандар оқиғасы бойынша 3502 қылмыстық іс тергеліп жатыр. Олардың ішінде лаңкестік, адам өлтіру, қару ұрлау мен жаппай тәртіпсіздік фактісі бойынша 737 күдікті тергеу изоляторларында отыр. Қамаудағылардың арасында кәмелеттік жасқа толмаған 2 азамат бар.
Қазақстан халқына қоры қаңтар оқиғасында жапа шеккен азаматтарға 7 миллион теңгеден аударады. Атаулы көмек қаза тапқан әскерилердің және кедейсоқ құрбан болған бейбіт тұрғындардың отбасыларына беріледі. Ауыр жарақат алған әскери қызметшілер мен жараланған балалардың отбасыларына да 3 миллион теңгеден аударылады. Осы және өзге мәселелермен бөліскен қор мүшелері жаңа жобалардың жүзеге асырылып жатқанын да ескертті. Олар арқа бұлшықет атрофиясы арфандық дертіне шалдыққандарға ең қымбат дәріні сатып алу мен сал ауруымен ауыратын науқастарға да көмектеспек. 3-4 өңірлерде осындай орталықтарды ашып, жалпы осы жылда 200 баланы осындай спортқа шақырып, денсаулықтарын реттейтін, осындай қамтатын орталықтар көмектесіп ашсақ па деп жоспарлап отырмыз. Қостанайда заңсыз майнинг фермасының жұмысы әшкереленді. 4 айдан бері EJ серіктестік аумағында электр қуатын шектен тыс пайдалану байқалған. Оған шамамен әр киловатт сағатын 32 теңгеден есептегенде 32 миллион теңгеден артық қаржы жұмсалыпты. Аталған кәсіпорында тексеру барысында сандық майнингпен айналысуға арналған 2 контейнер табылды. Олардың ішінде 180 арнайы құрылғы орнатылған. Қазір тергеу жүріп жатыр. Түркістан облысы Алғабас ауылының тұрғындары қараңғылық құшағында өмір сүріп келеді, өйткені электр желілері әбден тозған. Елді мекендегі жалғыз трансформатордың қуаты жетпей, жарық жиі өшіп қалады екен. Трансформатор 130 ток кемесе 130 вольт. Бұл істемейді екен. Ауылда жарықтың жанғанынан сөнгені көп. Электр қуаты берілгеннің өзінде жарығы тымәлсіз. Кеш батысымен майшамнан айырмасы жоқ сығырайып сәуле шашқан шамға телміріп отыруға тура келеді, дейді тұрғындар. Ламшық түгілі тамағымызды зор қашып аламыз 7-8-дің арасында. 7-8-дің арасында оға шейін ішіп аламыз да, сол кезде свет жанбай қалады. Өшеді мына светтің бәрі. Холодильник вообще істемейді. Осыдан жарты ғасыр бұрын тұрғызылған электр бағаналарының шірмегені жоқ. Жан жағына қойылған тіреумен ғана әзер тұр. Жүзден астам шаңырақ тұратын ауылда тіршілік түн жарымда басталады. Өйткені тұрмыстық техниканы осы кезде пайдаланудан өзге амал жоқ. Кешке таман жүзден ашар болады. Сығырайып тұрады шей. Нам піспейді. Сонда бұрықтап тұрғаннан кейін келіндер нам пісіреді. Свет көпшілік жерде өшеді ғой. Алғабас ауылында тозған электр желілерінің ұзындығы 1 шақырымнан асады. Оны трансформатормен қоса жаңасын ауыстыру үшін биыл әрең дегенде қазынадан қаржы қаралды. Қазір жұмыс атқаратын мердігерді анықтау мақсатында мемлекеттік сатып алу байқауы жарияланған. Бір трансформатордан алып жатқан тұрғындардың саны артып кетуіне байланысты, соған қосымша бұл орнатылған трансформатор есебінде электр сымы тартылғаннан кейін осы проблемалар толық шешіледі. Жобаға сәйкес енді Алғабас ауылына электр қуатының кернеуін реттеу үшін жаңадан 2 трансформатор орнатылмақ. Олардың әрқайсысының бағасы 3 миллион теңгенің төңірегінде. Жауаптылардың айтуынша, бұл жұмыстар биылғы жазан кешіктірілмей аяқталады. Түркістан облысынан Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Соңғы күндері еліміздің әуе кеңістігінде ұшақ рейстері артқан. Жалпы транзиттің көбеюі бізге қалай әсер етеді? Экономика жаңалықтарын әріптесім Ақерке Бектастар қатады. Кеш жарық. Қайырлы кеш, саламат. Транзиттік рейстің көбеюі елге 1,5 миллион доллар қосымша табыса келеді. Қай елдерден толығырақ бірер сәттен соң. Алдымен ұмай бағдарламасының шарттарына өзгеріс енгізілді. Енді отбасының ортақ табысы 640 мың теңгеден аспайтын тұрғындарды ипотекалық бағдарлама арқылы несие рәсімдей алады. Бұрынғы шарт бойынша ортақ кіріс 320 мың теңгеден аспайтын. Ұмай арқылы бағасы 30 миллион теңгеге дейін баспана сатып алуға болады. Ипотекалық бағдарламаның бастапқы пайыздық мөлшерлемесі 13,15%, кейін 5%-ға дейін төмендейді. Несиені 25 жылға дейін алуға мүмкіндік бар, сонымен бірге бағдарлама арқылы пәтерге жөндеу жүргізу үшін 3 миллион 700 мың теңгеге дейін қарыз алуға болады. Былтыр ұмай арқылы 954 әйел баспаналы болған. Елде геологиялық барлау жүргізуге биыл 13 миллиард 700 миллион теңге қарастырылады. Жауапты министрлік өкілдерінің айтуынша, 100-ден аса аумақтың жер қойнауына зерттеу жүргізіледі. Мамандар сирек кездесетін металдарды іздейді, сонымен бірге әлемдегі ең терең Еуразия ұңғымасын бұрғылау жалғасады. Бұл жобаға былтыр және биылға 2,5 миллиард теңге бөлу жоспарланған. Ол Каспий маңы ойпатында жүргізіліп жатыр. Еуразия жобасы ойдағыдай іске асса, 15 шақырымдағы қорды игереміз, дейді мамандар.
Қазақстанның әуе кеңістігінде ұшақ рейстері көбейген. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің хабарлауынша, транзиттік рейстің артуы Қазақстанға қосымша табыс әкеледі. Мәселен, кейбір әуе кеңістігінің жабылуына байланысты әуе қозғалысы қазір Қара теңізден Қазақстан аумағы арқылы өтіп жатыр. Біз бір тәулікте біздің кеңістікте бұрын жоспарланбаған 257 ұшақ ұшып өткен. Енді Еуропадан Қытайға және оңтүстік-шығыс Азияға бағытталған әуе кемесі көбейсе, ел қазынасына айына шамамен 1,5 миллион доллар қосымша ақша түсуі мүмкін. Сонымен бірге министрлік өкілдері ұшақтың техникалық себеппен қонуы үшін қазір Ақтау әуежайы қарастырылып жатқанын жеткізді. Нортвинд авиакомпаниясымен және Белавия авиакомпаниялары сол Ақтаудан технический посадка жасауын қарастырып жатыр. Ол рейстер Мәскеуден немесе Белавия Минсктен Египетке және Тель-Авивке ұшатын рейстер. Үкімет наурыздың ортасында республикалық бюджетке өзгеріс енгізеді. Алайда ұлттық экономика министрлігінің айтуынша, негізгі макроэкономикадағы жоспарлар өзгеріссіз қалуы мүмкін. Ал мұнайдың жылдық орташа бағасы өседі. Қазір республикалық бюджетте шикізаттың орташа құны 60 доллар шамасында. Қара алтын өзгертілген бюджетке барреліне 10-15 долларға көтеріледі. Ал қазір әлемдік нарықтағы бағасы 102 доллардан асты. Иә, сыртқы геосаяси факторлар қаржы нарығына әсер етпей қоймады. Ұлттық банк теңге бағамын тұрақтандыру үшін бүгін тағы интервенция жасады. Валюталық интервенцияны 98 миллион долларға жүргізді. Аукцион қорытындысы бойынша теңгенің долларға шаққандағы бағамы 495 теңгеге теңесті. Өткен аптадан бері Ұлттық банк 138 миллион, 176 миллион долларға интервенция жүргізген еді. Сонымен қазір касседе доллар 495, евро 487, рубль 5 теңге 42 тиын шамасында. Бүгінгі экономика жаңалықтары осындай. Саламат. Рахмет, Ақерке. Хабарымыз жалғастырамыз. Бас Қазақстан облысында Ресейден жайыққа биылда су аз келуі мүмкін. Экология, геология және табиғи ресурстар вице-министрінің айтуынша, өзен суының деңгейі соңғы 5 жылда күрт төмендеді. Жайық суының 70% еріген қар суымен толығады. Ал тасқын судың дені екі елдің су қоймаларында жиналады. Жағдайды жақсарту үшін 2020 жылы қос елге ортақ жол картасына қол қойылып, кейін бағдарлама бекітілді. Осы құжаттардың аясында зерттеулер жасалып, гидротехникалық құрылғыларды қалпына келтіру шаралары қабылданды. Биыл Киров шежін су арнасын қалпына келтіруге 1,5 миллиард, Еділден су алу үшін 5,16 миллиард, Жалпақтал су қоймасы құрылысының құжаттамасын жасауға 39 миллион, Киров су қоймасын қалпына келтіруді бастауға 800 миллион, яғни су тапшылығын алдын алу шараларына барлығына 7,5 миллиард теңге бөлінеді. Ал Жезқазған қаласының тұрғындары ауыз судың зардабын тартып келеді. Себебі қала тұрғындары тіршілік нәрін сапасы нашар кеңгір су қоймасынан алады. Ал жерасты су көздерінен тартылған құбырлардың әлдеқашан тоз-тоз шыққан. Мемлекет басшысы өткен жылдың қазан айында келгенде бұл мәселені жедел шешуді тапсырған болатын. Тілшіміз Руслан Нұрланұлы тарқатады. Жезқазған қаласының 91 мың тұрғыны сапасыз ауыз су ішіп отыр. Мәселен, мына ашық жатқан кеңгір су қоймасы түтіні будақтаған алып өндіріс ошақтарының дәл іргесінде орналасқан. Ауыз судың 70%-ға жуығы осы су қоймасынан алынады. Әлімхан Исмағұл ақсақалдың отбасы 10 жылдан бері 60 шақырым жердегі бұлақтан су тасып ішеді. Бір барғанда мынадай 5 литрлік 80 құтыны толтырып әкеледі. Ал краннан аққан суды тек шаруашылыққа ғана пайдаланады. Дәмі кермек, құрамы нашар. Хлорланған суды мүлде ішпейді. Кран аққан суды біз тамаққа неге қолданбаймыз? Халықтың бәрінің тасып ішуге шамасы келмейді. Почканың ауруы, желудоктың ауруы. Сосын ең көбі бізде онкологический ауру өте біздің қаламызда көп қойу. Айдос Үйтас және Есқұла жерасты су көздеріне келетін құбырларды жаңаламай бұл мәселе шешілмейді. Бір ғана Айдос Үйтас су көзінің су сорғышын және 56 шақырым құбырын ауыстыруға қажет. Ал Есқұладан келетін құбырлар биыл жыл соңына дейін Кеңгір ауылы мен Жезқазғанға дейін түгел тартылмақ. Су құбырлары тозығына жеткен, сондықтан қазір тапсырмаға сәйкес бүгінгі таңда жобалық сметалық құжаттары толығымен дайындалып, мемлекеттік сараптамаға енгізілді. Осы ақпан айында өңірлік даму бағдарламасы бойынша Жезқазғанда қазір 219 километр жаңа шаршы
қашықтықты құрайтын ішкі су құбырлар желілерін ауыстыру жұмыстары жүріп жатыр. Қазіргі таңда соның 75% орындалып бітті. Судың сапасын арттыру үшін оны тазартумен айналысатын кәсіпорын мен оған қарасты нысандар бастан аяқ жөнделеді. Үш кезеңнен тұратын бұл жоба үшін республикалық бюджеттен 4,4 миллиард теңге қарастырылған. Су тазарту станциясының құбырлары, сүзгілері түгел ауыстырылады. Қаланың су құбырлары бәрі жаңартылып болғаннан кейін мембрандық су құбырларын қойып, таза су ішеміз деген ойдамыз. Бұл кезде мында жаңағыдай хлор, реагенттер қосу олар азаяды, мүлде жоқ деуге де болады, ондайлар қосылмайды. Ауыз суға қатысты жобалар 1,5 жыл ішінде жүзеге асуы тиіс. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан. Жас мамандар сұранысқа сай білім алуы қажет. Бизнес пен мемлекет үйлесімді әрекет етсе берекетін көреді. Мәжіліс төрағасы Ақмола облысында болып, әлеуметтік және өндірістік нысандарды аралады. Жастарды машығына қарай маман қып даярлау маңызды. Қатқан оқу үрдісін үлгі ете бермей, заман сұранысын бағамдай білу керек. Ерлан Қошанов Бозайғыр ауылында колледж мектеп интернатында осыны жеткізді. Осы ретте академиялық дербестік беретін заң жобасы жетілдіріледі. Сонда 5 аспап маманды даярлауға болады. Ал жұмысы жоқтық түрлі бәлеге шатылдырады. Мұны қаңтар оқиғасы көрсетті. Содырлардың, террористердің алдыға қойып қойған адамдар кімдер? Балалар. Біздің сол жап-жас осы ауылда жұмысы жүрген балалар, жастар. Соларды алға салып алды. Міне, соған жол бермеу үшін біз сол жастарға біріншіден жұмыс беруіміз керек. Еңбек өнімді еңбекпен қамтамасыз ету керек. Егер сол қаңтар оқиғасында шынында да президенттің батыл шешімдері болмаған кезде біз бүгін мынандай болашақтың мәселесін талқылап тұрмайтын едік. Біз қазір үрей мен қорқынышта өмір сүруіміз де мүмкін еді. Бірлік, татулық, ынтымақ деген қасиетті ұғымдарымыз бар. Біздің президентіміздің сарабдал саясаты арқасында, үкімет басшыларының қарышты іс-әрекеттері арқасында біз тұрақтылық пен тұтастығымызды сақтай білдік. Колледжде аграрлық машиналар жасау, дәнекерлеу, қоғамдық тамақтандыру және ақпараттық технология оқытылады. 445 орынға шақталған, 148 адам білім алып жатыр. Ақмола әкімдігі оқу ордасын жаңғыртуға қаржы қарастырған. Осыған байланысты біз енді болашақта күрделі жұмыстар жүргізіледі деген ойдамыз. Жаңадан бізге заман талабына сай жас мамандарға арналған көлік құралдарының арнайы макеттері керек. Бұл Степногорскідегі жылу электр орталығы. Қаланы да жақын ауылдарды да жарықпен қамтып отыр. Бірақ магистральдік жерлер тозған, жаңалау үшін құжат әзірлеп бюджеттен қаржы бөлу керек. Мәжіліс спикері облыс басшысына осы шаруаны тиянақтауды әрі қарай үкіметке өздері сауал жолдайтынын айтты. Төраға тұрғындарды да тыңдады. Степногорскіде қаңырап, қирап тұрған балабақша ғимараты бар. Соны жұрт оқушылар сарайына айналдыруды көздейді. Ерлан Қошанов ел намысын қорғап жүрген жас спортшылармен де жүздесті. Сондай-ақ спикер медициналық серіктестік мамандарымен кездесті. Ол бизнес пен мемлекет үйлесімді әрекет ете білуі керек деді. Ақмола аграрлы аймақ, қолдау бар. Тыңайтқыштар, пестицидтер мен биоагенттердің бағасын субсидиялау және жеңілдетілген несие беріледі. Демек өнім де арзан әрі сапалы болуы тиіс. Нысаналы ығыл ұлттық арна. Елімізде сирек ауруға шалдыққан балалар үшін тегін берілетін дәрілер саны артады. Қосымша қаржы бөлініп, ауылдық жерлердегі жұрттың денсаулығына да көбірек көңіл бөлінгелі жатыр. Бұл туралы бүгін министрліктің кеңейтілген алқа отырысында ведомство басшысы айтты. Салада тағы қандай өзгерістер болады? Нендей мәселе бар? Тілшіміз жауап берсін. Денсаулық сақтау саласында қордаланған мәселе көп. Министрлік алқасының кеңейтілген отырысында ведомство басшысы оны шешу үшін 7 бағыт бойынша басымдық беріледі деді. Соның бірі ауылда медицинаны дамыту. Биыл онда 80 емдеу мекемесі пайдалануға беріледі. Дәрігерлер тартылып, халық жаппай профилактикалық тексеруден өткізілмек. Егер қандай да бір аурулардың бетін көрген болса, бірінші симптомдарын дейміз, онда аудандық ауруханаға барып тексерілетін болады. Әрбір тұрғын осы профилактикалық зерттеулерден өтіп, бүгінгі таңда ауылдық тұрғындардың денсаулығын тексеріп қарау керек. Биыл балалар жылы, сол үшін кішкентай ұлғыздардың амандығына ерекше мән беріледі. Мәселен, елде сирек ауруға шалдыққан бүлдіршіндер көп. Оларға биылдан бастап тағы 19 дәрі тегін. Осы бағытта қосымша 16 миллиард теңге бөлінді. Әрі аурудың салдарымен емес, себебімен де күрес күшеймек. Яки облыстық перинаталды мекемелер жанынан құрсақтағы нәрестені қорғау орталықтары ашылады.
Yani mina перинаталдык скрининг деп аталат. Бул зерттеуде ана курсагында балларда жаткан акаулар көбүнө мына анатомиялык акаулардын вактында дер кезинде аныктап, эгер ал өмүрүнө сайкес келмейтин болуп, ал наристенин өлүмүнө келетин болсо, аны ананын курсагында бул ауруларды аныктап шешүү керек. Өйткені ана мен бала өлімі күрт өсіп отыр. Көрсеткіш Батыс Қазақстанда 3 есе, Алматы мен Атырауда 2 есе артқан. Вице-премьер бұған жол бермеу керек деді. Өлімнің артуын дәрігерлер коронавируспен байланыстырып отыр. Солай да шығар, бірақ өзге де факторлар бар. Сондықтан шұғыл түрде тексеру жүргізіп, себебін анықтауды тапсырамын. Наурыздың 10-ына дейін уақыт беремін. Саладағы жеңішінен жалғасқан жемқорлықты да жоюға жет. Былтыр 71 қылмыс тіркелген. Заңды да Гиппократ антын да елемегендер бюджет ақшасын жымқырып, пара алумен және вакцина паспорты мен ПТР анықтамаларын сатқан дейді министр. Ал дәрі-дәрмек нарығын ретке келтіру үшін препараттарды таңбалау, бақылау жүйесі іске қосылады. Облыстарда көпбейінді ауруханалар салынып, тапшы мамандықтар бойынша гранттар өседі. Дәрігерлердің жалақысын көтеру жалғасады. Денсаулық сақтау саласындағы ауқымды жұмыстарға 2 триллион теңгеден астам қаржы бөлініп отыр. Досжан Маратұлы, Бауыржан Бүрлібаев, Жасұлан Жақсай, Ұлттық арна. Әндеттің тағы бір түрлі қатерлі ісіктен де қауіп азаймай тұр. Есепте тұрғандардың саны 190 мыңнан асқан. Оның үстіне дерт жасарып келеді. Соңғы кездері жүкті әйелдердің арасында жиілеген. Бірақ емдеу қиын. Қазір елордадағы нейрохирургия орталығы күрделі операция арқылы науқастарға үміт сыйлай бастады. Операция үстелінде жатқан әйелдің аяғы ауыр, құрсақтағы сәби 28-ші аптада, яғни 7 айға да толған жоқ. Бірақ шұғыл операция істемесе болмайды. Миды ісіріп, бас сүйектің ішіне сіңіп қалмай тұр қазір. Жасы 31-де, 5-ші жүктілігі. Бұрын аурудың еш белгісі білінбеген, тек кейінгі айларда бірнеше рет есінен танып қалған. Шымкентте мида ісік бар анықталып, елордаға санавиациямен жеткізілді. Мидың өзіндегі ісіктің көлемі үлкен және орналасқан жері функционалды маңызы бар аймақтарға өте тығыз орналасқан. Операция өте күрделі. Күрделі болғанымен шегінерге жол жоқ, оның үстіне бір емес, екі адамның тағдыры қыл үстінде. Нейрохирургтар іштегі сәбиді сақтай отырып, мидағы ісікті алып тастауға кірісті. Ана мен бала орталығынан акушер-гинеколог бригадасы шұғыл шақыртылды. Олар баланың жағдайын бақылау үшін қосымша тағы екі аппаратты қосты. Бірінші ол кардиомониторинг КТГ арқылы, және екінші УЗИ, яғни баланың жүрегі қалыпты дұрыс жиілігі бар ма жоқ па соны қадағалаймыз. Іште бала болғаннан кейін науқасқа ауыр препараттар салынған жоқ, бұл да операцияны қиындатқан түсінікті. 5 сағат арпалыстан соң дәрігерлер мидағы ісікті толық алды. Науқастың жағдайы ауырлаған себебі ісіктің ішінде қан ұялаған. Ісік өзінің көлемі бойынша өте үлкен, қан жиналғаннан кейін. Бүгінгі операция өте дұрыс болды деп ойлаймын. Себебі әрмен қарай қалдыруға болмайтын еді. Дерт жас таңдамайтын болған. Обыр аяғы ауыр келіншектерге де көшті. Жыл сайын ондаған жүкті әйелден табылады. Қорғанудың жалғыз тәсілі скрининг. Дәрігерге дер кезінде көрінсе, ана мен баланы қатар алып қалуға болады. Ал сапарайым операциядан кейін есін жиды. Баланы тозған сезінесіз бе? Жақсы сезінемін. Өте керемет. Ендігі міндетім осы ана мен бала орталығынан бару. Босанып, қолымызға сәбиді алу, жолдасымыз екеніміздің арманымыз ба жер. Ең үлкен ауыр атта қалды, Құдайға шүкір. Үлкен қауіптен аман қалған ананы үйінде 4 баласы күтіп отыр. Жақсымыз, шүкір, аман есен балам. Асима Нұрбайқызы, Дәулетбек Әбдірахманов, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Қостанайда ұлт ұстазы Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылдығы ресми ашылды. Облыс орталығында өткен шараға елімізге танымал қаламгерлер, зиялы қауым өкілдері, мәжіліс депутаттары арнайы келіп қатысты. Жиналғандар алдымен орталық алаңдағы Ахмет Байтұрсынұлы ескерткішіне гүл шоқтарын қойып тағзым етті. Одан әрі Қостанай өңірлік университетінде ақын Серікбай Оспановтың ұлт ұстазы кітабының тұсауы кесілді. Сонымен қатар бірнеше оқу орны мен мәдени ошақтарда бір мезгілде студенттерге Ахметтану дәрістері оқылды. Осы шаралар аясында Маса YouTube жобасының да тұсауы кесілді. Естеріңізге сала кетейік, биыл Алаш ардақтысының мерейтойы ЮНЕСКО шеңберінде аталып өтеді. Ахаң 150 жыл бұрын дүниеге келсе, оның бүкіл саналы ғұмырын ұлтқа, ұлттың келешегіне, ұрпаққа, ұрпақтың білімі мен тәрбиесіне арнаған. Ахаңның мақсаты жылдан жылға іске асып келе жатыр деп мен айтар едім.
Сонда елімізде халық артисі, халық қаһарманы әнші Роза Бағланованың 100 жылдық мерейтойына арналған іс-шаралар легі басталды. Қазақ концерт залында өнер иесінің эксклюзивті мүсіні таныстырылды. Туындыны мүсінші гиперреалист Айдос Исмағамбетов жасаған. Сонда Роза Бағланованың өнер жолын дәріптейтін көрменің ашылуы өтті. Жиынға әншінің ұрпақтары мен туған туыстары қатысты. Қазақ концерт залында наурыз айының 1-і, 3-і және 6-сы күндері мерейтойға арналған мерекелік кештер өтеді. Ал өңірлерде 400-ге жуық шара, республикалық деңгейде 25, халықаралық деңгейде 5 шара өткізу көзделген. Мүсін анама қатты ұқсайды. Алғаш көргенде таң қалдым. Әйелім, балаларым, анамның немерелері бәріміз көзге жасалдық. Қолындағы орамалы, кейбір әшекелері анамның өз заты. Пайдалануға рұқсат бердік. Меніңше, анам тірі болса, мұндай өнерге өте жоғары баға берер еді. Бүгінге осы, жаңалықтарға қатысты айтар өтініштеріңіз болса, төмендегі нөмірге хабарласыңыздар. Келесі кездескенше, сау, саламат болыңыз.